Әкім болған қиын ба? Әкім бұл оңай емес, оңай қызмет емес. Бұл қызметінде өзінің үлкен міндеттері бар, елдің артқан үміті бар. Барлық қызметте өзінің жүйелі түрде жүргізіледі. Әркім қандай жұмыс атқарады? Әкімнің қызмет дейтін көп қызмет, ауылдың тыныс тіршілігі, тұрғындардың қолайлы жағдайы, барлық инфрақұрылымдар, инфраструктураларды қамтамасыз етеді. Балалардың болашағы, сіздердің үлкен азаматша болып өсулеріңізге қолайлы орта қалыптастыру, елдің артқан үмітін ақтап жүру, ауылдың абаттандыру, гүлденуін, одан ары қарай дамуын барлығын қамтамасыз етеді. Аға, әркім болуды армандаңыз ба? Әкім болуды армандаған, балалық күнімізден осындай қызметке келуді армандадық барлығымыз. Енді сол арманымыз орындалды. Қазіргі таңда елге қызмет етіп жатырмыз. Үлкен қызмет бұның өзі. Сіздер де осылай армандаңыздар. Әр армандарыңыз орындалады. Алға мақсат қойып, осылай халыққа игі қызмет қылыңыздар, сіздер де үлкен азамат болып. Тіпті сіз қалай оқыдыңыз? Мектепте енді мен де мектеп кезінде орташа мектепте білім алдым. Осы 40-тың басындағы 6-шы орта мектепті аяқтадық. Сол жерден үлкен оқу орнын бітірдік, жоғары оқу орнын. Орташа білімімізді алдық. Мектепте орташа тәртіпті, сіздер сияқты ақылды бала болып, білім алып өстік. Рахмет. Сіз бос уақытыңызда немен айналысқанды ұнатасыз? Мен бос уақытымда өзімнің отбасыма, балаларына көңіл бөліп, ауылдың тыныс тіршіліктермен танысам бос уақыттарымда. Отбасылық жағдайыммен отбасыма көңіл бөлемін. Сізге ең ауылды ұнайтын жері қайсы? Маған ауылдың ең ұнайтын жері осы Құрық ауылы, барлық жері өзімнің туылып өскен ауылым. Осы жерден балалық күнімде, сіздер сияқты бала күнімнен осы жердің балабақшасына барып, осы жердің мектебін аяқтап, осы жерде қызмет етіп жатырмын. Соның ішінде Құлыншақ балабақшасы қатты ұнайды маған. Рахмет. Не үйреніп жатсыздар балабақшада? Әліппе. Пішіндер. Тағы. Мектепке дайындалып жатсың ба? Сен бармайсың ба мектепке? Сіздермен сұхбат болды. Сіздерге енді келе жатқан мерекелерің құтты болсын. Сіздерге бақытты балалық шақ тілеймін. Ойлаған арман мақсаттарыңызға жете беріңіздер. Елдің үмітін ақтайтын осы Қазақстанымыздың, соның ішінде Құрықтың дамуына үлкен үлес қосатын үлкен азаматша болып өсе беріңіздер. Аман болыңыздар, ата-аналарыңыздың үмітін ақтаңыздар. Рахмет барлықтарыңызға.